Лос-Анджелес полицейлері әуежайда оқ атқан адамды ұстады. Қылмыскер 23 жастағы Нью-Джерси штатының тұрғыны Пол Сиансия. Жігіт үшінші терминалға еш кедергісіз өтіп, жартылай автоматты дүрбіден оқ жаудырған. Одан әуежай қызметкері сол жерде жан тапсырып, тағы 7 адам жараланды. Жапа шеккендердің екеуі ауыр халде жатыр. Куәгерлердің айтуынша, қылмыскер көлік қауіпсіздігі бойынша федералды агенттіктің қызметкерлерінен кек алмақ болып, соларды нысанаға алған. Тергеу барысында оның өз-өзіне қол жұмсағысы келетіні туралы әкесіне жазған хаты табылды. Әзірге Сиансияны бұл қылмысқа не итермелегені белгісіз. Төтенше жағдайға орай әуежайдағы 750 ұшақ рейсі кейінге қалдырылды. Қазір терминалдар жұмысы біртіндеп қалпына келе бастады.